Армысыздар, жетсу арнасынан тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сауда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Уханьнан эвакуацияланған қазақстандықтар коронавирустан аман. Бүгін еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшин осылай деп мәлімдеді. Қазір 46 адам ауруханада қалды. 43 адам стационарлардан шығарылды. Талдықорғанның таяу болашақта егіздер қаласына айналуға мүмкіндігі бар. Соңғы 2 жылда қалада 205 егіз бен 1 шем дүниеге келіпті. Қаңтар айында 540 бала дүниеге келді. Оның ішіндегі 5 босаныс егіз баламен босандырылды. Қауіпсіздікті насихаттады. Төтенше жағдайлар мамандары от жағу маусымында ілелік 20 мыңнан аса тұрғын үй мен пәтерді аралады. 41 мыңдай жаднама таратты. Көп қабатты үйлерде газ құралдарын қолдануы бойынша түсіндірмелі жұмыстар өткізіледі. Уханьнан эвакуацияланған қазақстандықтар коронавирустан аман. Бүгін еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшин осылай деп мәлімдеді. Бұл зертханалық тұрғыда дәлелденді. Әйтсе де олардың барлығы әлі де 14 күн карантинде болады, деді ол. Айта кетейік, 2020 жылдың 2 ақпанда Денсаулық сақтау министрлігі ұлттық шұғыл медицина үйлестіру орталығы Қытайдың Ухань қаласынан 83 қазақстандықты, оның ішінде 80 студентті елге жеткізген еді. Олар Елордадан 7 шақырым жерде орналасқан көппейінді аурухананың инфекциялық корпусына жатқызылды. Жалпы эвакуацияланған адам саны 89. Олардың 83-ші қазақстандық, 5-еуі Беларусь және 1 Армения азаматы бар. Барлығынан сынама алынды. Жағдайлары қанағаттанарлық. Дене қызуы қалыпты. Әзірге шағым жоқ, дейді Жандарбек Бекшин. Қазір 46 адам ауруханада қалды. 43 адам стационарлардан шығарылды. Барлық ауруханадан алынған сынамалар қосымша бақылау үшін Алматыдағы ұлттық ғылыми ерекше жұқпалы аурулар орталығына жіберіледі. Қарасай ауданының инвестициялық әлеуеті жоғары. 2019 жылы негізгі капиталға 124 миллиард теңге инвестиция тартылыпты. Өнеркәсібі өркендеп, ауыл шаруашылығы өңдеу ісін ілгерілетіп отыр. Алматы облысы экономикасына үлесі зор. Бүгін Қарасай ауданы әкімінің есептік жиынына қатысқан Амандық Баталов осылай деді. Жандарбек Далабаевтың еңбегін оң бағалады. Қорытынды жиынға Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы Қуаныш Асылов қатысты. Промышленный объем 300 миллиард. Сельское хозяйство 57 миллиардов. Қарасай агроөндірісті аймақ облыстық өнеркәсіп өндірісінде үлесі 38%. Ауыл шаруашылық өнімдерінің көлемі 57,5 миллиард теңге. 19754 тонна ет, 77000 тоннаға жоқ сүт өнімі өндірілді. Негізгі капиталға 124 миллиард теңге инвестиция тартылған. Кәсіпкерліктің де көкжиегі кеңейген, 15 мыңға жуықтаған. 62 жаңа нысан іске қосылды. Бұл саладан өндірілген өнім 159 миллиард теңгеге таяу. Салықтар мен басқа да міндетті төлемдер 71,5 миллиард қай салада да ілгерлеушілік байқалады. 11 отбасына 139-да 3 миллион теңгеге сатып алу құқынсыз жалға берілетін үйлер алынды. Демеушілер көмегімен көп балалы және мүмкіндігі шектеулі баласы бар отбасыларына 3 пәтер сыйға тартылды. Қарлығаш ықшамауданында 2019 жылы желтоқсан айында 372-де 3 миллион теңгеге мемлекеттік қаражатта 40 пәтерлі несиелі тұрғын үйдің құрылысы аяқталды. Өркенді аймақта 84,9 шаршы метр тұрғын үй қолданысқа беріліпті. 221 отбасы баспаналы болды. 2818 адам жұмысқа орналастырылған. Осы қарқыннан таймаса аудан 2020 жылды да табысты аяқтайды, деді Амандық Ғаббасұлы. Аудан беталысын оң бағалап жаңа тапсырмалар жүктеді. Бұл қатарда Алтын Орда маңындағы жол мен Шамалғандағы көпір құрылысын аяқтау, жабайы қоқыс орындарын жою жиын барысында әкім халық сұрақтарына да құлақ салды. Елтай ауылдық округі бар. Сол халықтың өтініші сізге айтқан сәлемдемесі деп айтсам да болады. Бізге бір стационарлық больница керек. Жері бар екен, тез ғана сала бастайық.
Есептік жиыннан соң Амандық Ғаббасұлы қоғамдық қабылдау өткізді. Тізімге 10 адам тіркеліпті. Жарықтандыру, көше жолдары, мектеп құрылысында мәселелер көтерілді. Облыс әкімі әрбірін байыппен тыңдап, жауапты мамандарға тапсырмалар берді. Қабылдауда жеке бастың жайын айтқанда тұрғындар болды. Көптен бері газ кіргізе алмай жүрдім үйіме. Сон мүмкіндік болса, 50% жеңілдікпен газ кіргізіп берсеңіздер деп сол көмек сұрап келіп отырдым. Вы вместе решите. Хорошо. Социальный элемент. Да. Кому-то есть перед. Она была. Возьми на контроль. Все есть. Облыс әкімі мұнан соң қаскелеңдегі ғаз жарылысынан бүлінген үйге барды. Тұрғындармен кездесті. Жөндеу жұмыстары сапасын көрді. 1989 жылы салынған үй бұл. 8 қаңтардағы апатта 7 пәтер зақымданған болатын. Қайта жөндеуден өтіп жатыр. Әкім 25 миллион теңге қаржы бөлгіздіртті. Қазір есік терезелері салынып, едендері төселді. Ішкі әрлеу жұмыстары басталған. Нөмірі 25 пәтер тіпті толық қалпына келтірілді. Талап 15 ақпанға дейін қолданысқа берілуі тиіс. Сізге де рахмет, сондай жерден келіп. Ана облыстан келіп бәріне айтып, осылардың бәрін жағдайды түсіндіріп атқаныңызға, сізге де көп-көп рахметімді айтамын. Мына акиматқа, тағы да қайталап айтам, газовый хозяйствоға, Дәулет Серпінге, медиктарға бірінші күннен бастап, өз аямай өздерінің нелерін беріп, көмектерін беріп атқанына халқыма да рахмет айтам. Ақжолтай хабар. Қарлығаш шағын ауданда 10 көпбалалы отбасына үй берілді. Кілттерін Амандық Баталов арнайы барып өзі табыстады. Мына жерде балабақша болу керек, тағы да мына кішкентай балдардың саны көп қой. Көпбалалы аналар алып жатыр. Содан кейін мына шаговый доступность дейді. Мына кішкене емхана болу керек осы жерде. Сосын магазин анау барып керек заттарды сатып алу үшін. Сосын ең үлкен сол мектеп болу керек. Нұрлы жер бағдарламасының жемісі 50 пәтерлік үй құрылысына бюджеттен 535,9 миллион теңге бөлініпті. Эмоции непередаваемые, конечно. Шынымды айтсам, қуаныштан қатты толқып тұрмын. Күйеуім осыдан 5 жыл бұрын қайтыс болған. Содан бері үй кезегінде тұрған едім. Қазір 4 баланы бір өзім асырап отырмын. Мемлекет қолдауы облыс әкімінің жәрдеміне алғысым шексіз. Енді ешкімге жалтақтамаймыз, өз баспанамыз болды. 2023 жылы қарасайлықтар толық ауыз сумен қамтылады. Қаскелең су жинақтау топтамасы жобасы қолға алынған. Құны 9 миллиард 41 миллион теңге. Тәулігіне 4150 текше метр су беруге қауқарлы. Бірінші кезең аяқталды. Нысанды облыс әкімі өзі барып көрді. Атап өтерлігі, бүгінге Қаскелең қаласының 64 мыңнан аса тұрғыны ауыз суға қосылды. Жайзрай Саева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда қала жастары үшін кеңес беру орталығы ашылды. Енді оларға құқықтық, кәсіпкерлік, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы, әлеуметтік сала қызметкерлері тегін ақпарат береді. Мысалы, бүгінде заңгер кеңесіне жүгінушілер көп, және жұмыс іздеген жастарды жетерлік. Оларға аталмыш орталықта дипломмен ауылға, серпін, бизнестің жол картасы, еңбекпен қамту және тағы да басқа бағдарламалар қатысында кең мағлұмат беріледі. Жұмыспен қамту қызметі арқылы тұрақты күнкөріс көзін табуларына, шағында болса өз істерін ашуларына көмек көрсетеді. Мұндай игі іске облыстық Жас Отан жастар қанаты мұрындық болған. Ұйым енді аптасына 3 күн, яғни сәрсенбі мен жұма күндер аралығында сағат 11 мен 16:00-ге дейін Атамекен сауда орталығында қызмет көрсетеді. Жалпы тегін ақпарат беретін мекеме арнайы кабинетте емес, орталықтың дәлізінде орналасқан. Бұл да болса кеңестің жастар үшін ашықтығы мен қол жетімділігін айғақтағандай. Айта кетейік, жоба жыл соңына дейін жалғасады. Егер оң нәтиже берсе, келер жылы жастарға кеңес беру орталықтардың саны артпақ. Біз бұл орталыққа құқық қорғау органдарының қызметкерлерінде жұмылдырғалы отырмыз. Және де барлық сала бойынша жастарымызға кеңестер беру үшін. Енді бұл жұмыстың нәтижесіне қарай қазір осы қаламызда қосымша 2 орталық ашуды жоспарлап отырмыз. Оның бірі орталық базарда орналасады, және екіншісі коммуналдық базарда орналастырылатын болады. Қала бойынша 3 орталық осы жастарға кеңес беру бағытында жұмыс атқарады. Жалпы жоспарға сәйкес жүргізілгеннен кейін жастарымыз келген уақытта өздеріне керек мамандар болмай қалған жағдайда біздің мамандарымызға тіркелу арқылы алдағы уақыттағы қабылдауларға жазылу мүмкіндіктері бар. Егіздер тәңір тартуы. Әлемде егіздерді өмірге әкелу жағынан Нигерия бірінші орында тұр. Мұнда әрбір 23-ші ана егіз туады екен. Қуаныштысы егіздер туу жағынан Қазақстан 48-ші орында. Ал жер шарының 1/4 бөлігін жайлаған Қытай бұл тізімде ең соңғы орында көрінеді.
Қазақ әлімсақтан баласының санын нақты айтпайды. Құдайдың бергені, бұйырғаны деп отырады. Көз тимесін дегені. Тесінше, бұл тұрғыда нақты социологиялық зерттеулер әлі күнге жоқтың қасы. Әйтсе де, аракітік санақтар қазақтың ала-қалауымен егіздеп, үшемдеп көбейіп жатқанын байқатады. Әлемдік санақта егіздер жағынан Қазақстан 48-ші орында. Ал егіздер ең көп келетін ауыл Қостанайдағы Тәгіл. 1350 тұрғыны бар ауылда 29 жұп егіз бар. Талдықорғанда болашақта егіздер қаласы атануынан үміт бар. 2018 жылы ғана 114 егіз дүниеге келіпті. 2019 жылы 6760 бала өмірге келді. Олардың 91-і егіз балалар. Биыл 2020 жылы қаңтар айында 540 бала дүние келді. Оның ішіндегі 5 босаныс егіз баламен босандырылды. Қазіргі таңда егіз балалардың саны бізде алдыңғы жылдармен қарағанда көбеюде. Оған экстракорпоралдық баланы дүниеге келтіру мәселесі өзінің себебін тигізеді. Атап өтерлігі, елімізде егіздер санағы ғана емес, оларға ерекше жасалып жатқан қамқорлық та жоқ. Аналары балаларына ел қатарлы тиісті жүргек пұл, тиесілі жәрдемақы алады. Балабақшаға да жалпы кезекке тұрады. Егіздерін балабақшаға қамту мәселесі жалпы ереже бойынша атқарылады, ешқандай жеңілдіктер қарастырылған жоқ. Мен осы егіздер егерде көп балалы отбасыларда болса, ода оларға жаңа жеңілдіктер қарастырылған. Біріншіден олар кезексіз орынмен қамтылады балабақшаларда, және де егерде көп балалы отбасы біз мемлекет тарапынан атаулы әлеуметтік көмекті алатын болса, онда олардың балаларының жаңағы балабақшаға барған ақшасын біз өтеп шығамыз мемлекет тарапынан. Атап өтерлігі, екі баламен ел қатарлы балабақшаға кезегін күту ата-анасына оңай емес. Екі бала күтімі екесе қажыр қайратты, екесе уақыт алады, дейді Баян Байқұлова. Егіздерді асырау және бар. Балабақша кезегін күтіп, кейбіреулі жұмысқа уақытылы шыға алмайды, дейді Баян апай. Өздері Алина мен Арунасын туасала кезекке қойыпты. Екі жасқа толғанда кезектері жетіпті. Егіздер үшін балабақша төлемақысында жеңілдік жоқ. Бір жыл бойы екі қызы үшін 26 мың теңгеден аса қаржы төлеп қиналыпты. Былтыр шілдеде ғана көпбалалы отбасы атаулы әлеуметтік көмек алушылар тізіміне ілініп, балалары тегін бара бастапты. Көпбалалы ана ретінде ғана менің балаларым тегін барып жүр балабақшаға. Абылай егіздер ретінде ондай көмек жоқ. Хотя бы егіз балаларға сондай көмек көрсетілсе, онда кішкене ата-аналарға жеңілдірек болар еді. Екі баланы балабақшаға апару да өзі қиын, өйткені екі балаға 26 мың теңге төлейсің. Оны кейбір ата-аналар көтере алмайды мысалы. Ел экономикасы нығайып келеді. Егіз балалы аналардың да болашақта қандай да бір жеңілдіктер бола ма деген үміті де жоқ емес. Ал Талдықорғанда бүгінде балабақшаға барып жүрген 58 егізі бар. 2019 жылы тағы 91 егіз бен бір үшем дүниеге келіпті. Бұл қарқын сақталса, Талдықорған болашақта егіздер қаласы атануы ғажап емес. Жетісудың жайнаған бас қаласына қандайда жақсы теңеу жарасымды. Елдана Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бразилиялық 22 жасар студент арзан электр қуатын өндіру әдісін ойлап тапты. Ал Францияда экологиялық таза өнімдер көрмесі өтті. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Бразилиялық студент арзан электр қуатын өндіру әдісін тапты. 22 жастағы Келли Марейра электр қуатын қағаз, графит және будан өндіреді. Оның айтуынша энергия ауада бу түрінде болатын су молекулаларынан алынады. Марейра алдағы уақытта өз зерттеуін жалғастырып, бұл әдіс арқылы алынатын электр энергиясын күшін арттыруды көздеп отыр. Энергия ешқандай химиялық затпен байланысты емес, сондықтан бұл әдіс экологиялық таза. Парижде озық экологиялық технологиялар көрмесі өтті. Форум Change Now деп аталған шараға әлемнің түрлі елдерінен мыңға жуық стартап жобалары ұсынылды. Көрмеде жүгері, бамбук пен биополимерден жасалған ұялы телефон қаптары қойылған. Бұл смартфон қаптарының ерекшелігі қолдану мерзімі біткеннен кейін оңай ыдырап кетеді. Бұдан бөлек өнертапқыштар ескі заттардан жаңа өнімдер шығара бастаған. Мысалы, қайта өңделген матадан джинсы тігіп, автокөлік дөңгелектерінен аяқ киім табанын жасаған.
Шегірткелердің шабуылына байланысты Сомали үкіметі елде төтенше жағдай жариялады. Жәндіктер Сомали мен Шығыс Эфиопияның 70 мың гектар ауыл шаруашылық жеріндегі егінді жойып жіберген. Мамандардың айтуынша, егер шегірткелерді азайту шаралары қазір қолға алынбаса, маусымға қарай олардың саны 500 есеге артуы мүмкін. Бұдан өзге де Африка елдері зардап шегетін анық. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда экспедиторға қару мен қарақшылық мақсатта шабуыл жасағандар ұсталды. Қос күдікті қала тұрғындары. 1987-88 жылы туған 32-33 жастағы жігіттер. Қазір олар қалалық полиция бөліміне жеткізіліп, уақытша қамауға алынды. Күштеп кісі тонағандарына олардан табылған айғақ заттар дәлел. Тартып алған ақша бүгінге заңды иесіне қайтарылыпты. Ал оңай пайда тапқысы келгендер қатысында сотқа дейінгі тергеу тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал пышақ жарақатын алған экспедитор ауруханаға түсті. В ходе оперативно-розыскных мероприятий қазір күдіктілер қатысында Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192-ші бабының 2-ші бөлігіне сәйкес тергеу амалдары басталды. Бұл қылмыс қарулы қарақшылық санатына жатады. Қылмыстары анықталса, олардың осы тәріздес өзге де қылмыстарға қатысы тексерілетін болады. Бір айға жуық уақыт хабар ошарсыз кеткен семейлік жас отбасы табылды. Ерлі зайыпты Көксу ауданына ата-анасына қонаққа барып, Семей қаласына қайта шыққан бағытта жоғалып кеткен. Жас отбасы жаңа жылда ата-анасымен бірге қарсы алуға Көксу ауданына қонаққа келіп, 6 қаңтарда қайта жолға шыққан. Байланысқа шықпағаннан кейін ата-анасы Көксу аудандық полиция бөліміне арыз түсіреді. Отбасы 20 күннен астам уақыт республикалық іздеуде болған. Облыстық полиция қызметкерлерінің жедел іздестіру шарасы нәтижесінде жанұя Ақсу ауданынан табылды. Жоғалғандардың суреті мен белгілері барлық полиция құрылымдарына таратылды. Нәтижесінде Көксу ауданының полицейлері облыстық департамент қызметкерлері көмегімен ерлі зайыптыларды Ақсу ауданынан тапқан. Осы уақытқа дейін жастар сол аудандағы қыстақтардың бірінде таныстарының үйінде қонақта болған. Олар жұмысқа орналасып, сонда қалуды жоспарлаған. Қазіргі кезде 23 жастағы азамат пен оның 20 жастағы зайыбы туыстарына аман-есен тапсырылды. Іле ауданда қауіпсіздік шаралары басты назарда. Төтенше жағдайлар мамандары 2019-2020 от жылыту маусымында 20449 тұрғын үй мен пәтер, сонда 1645 әлеуметтік осал топтағы отбасын аралаған. Осы шаралар кезінде 40 мыңнан аса жадынама таратқан. Және бір осындай бағыттағы жұмыстарға біздің түсірілім тобы да куә болып қайтқа. Іле ауданы Алматы іргесіндегі халықтығы орналасқан аудан. Сондықтан да сала мамандары үздіксіз профилактикалық шаралар өткізуге мұқтаж. Ондағы көп қабатты үйлерді аралап, тұрғындарға газ баллондарды, газ пештерін пайдалану ережелерін үйретті. Ақпараттық парақтарын үлестірді. Вот смотрите, при эксплуатации газовых баллонов не подвергайте себя и своих близких смертельной опасности, да? То, что нельзя заправлять баллоны пропаном на газовых заправках, да? Вот здесь вот полностью инструкция, правила расписана. Мұндағы мақсат төтенше жағдайлардың алдын алу. Сондай-ақ тұрғындарды орталықтандырылған газ желісіне қосылуға, я болмаса электр пештерін қолдануға шақыру. Іле ауданы төтенше жағдай бөлімімен әрқашанда көп қабатты үйлерде газ құралдарын қолдану бойынша түсіндірмелі жұмыстар өткізіледі. Және де халыққа ұсыныс ретінде өздерінің мүмкіндігінше электр қуатына өздерінің қауіпсіздігі үшін көшуіне түсіндірмелі жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Аудандағы жеке секторда газ баллон жарылған кез болған. Сол себепті де бөлім қызметкерлері Өтеген Батыр кентінің маңындағы саяжайларды да аралап тұрады. Ондағы үйлердің пеш пен құдық жүйелеріндегі ақаулықтарын анықтап, жоюға кеңес берді. Тұрғындарға арнайы қауіпсіздік ережелері жазылған қағаздарын таратты. Іле ауданында жалпымен алғанда 33 мыңдай тұрғын үй бар. Соған байланысты қазіргі уақытқа дейін 19 мың үй араланып бітті. Және аралан жұмыстары арқа жалғасуда. Және Іле ауданы акиматының улы газды анықтау құрылғыларын орнатып бітті. Және ол 1500-ге дейін улы газды анықтайтын құрылғылар орнатылды.
Тұрғыны секторындағы өрттердің және адам өлімінің алдын алу үшін 2019-20 отшағу маусымында аудан тұрғындармен 199 жиналыс өткізілді. 4512 адам қамтылды. Сонымен қатар полиция инспекторларымен бірге 207 рейд жүргізіліп, 317 адам арнайы есепке алынды. Алмат Хамит, Абзал Нүсепов, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Талдықорған ипподромында қысқы спартакиада ойындары ұйымдастырылды. Оған 300-ге жуық облыс орталығының тұрғындары мен қала қонақтары қатысты. Олар шаңғымен жарысып, арқан тартысты, садақ атып, толағай күресі сияқты бұқаралық спорт түрлерінен сынға түсіп, шеберліктерін байқасты. Қысқы спартакиадалы ойынның өтуіне Талдықорған өңірлік мұсылмандар діни ұжымы ұйытқы болған. Сонымен қатар бұл бастама облыстық спорт және жастар саясаты мәселелері басқармалары арасында үлкен қолдау тапты. Басты мақсат тұрғындарды таза ауада тылсым табиғат аясына жинап спортқа тарту, мерекелік көңіл күй сыйлау дейді. Көздегендегі мақсатымыз спорттық ойындар емес. Бұл жерде адамдар халық келіп, Талдықорған тұрғындары келіп, өзінің отбасымен келіп, бір демалып кететін, серуендеп кететін. Мынау таза ауада осындай ашық күнде шығып саяхаттап кетсін деген мақсатта арнайы атшаналар қойдық, осы атпен серуендеулерді қойып жатырмыз. Одан бөлек жаңағы арнайы балондар қойдық, сырғанап ойнасын деп, әйел адамдарға арналған жарыстарда қойып жатырмыз, отбасылық ойындар. Қысқы спартакиадалы ойын шаңғышылар бәсекесімен басталды. Бұл сынға Жұмабек Рамазанов Ақсу ауданынан арнайы келіп шеберлігін сынады. Ол жарыстағы жасы егде тартқан қатысушылардың бірі деуге толық негіз бар. Айта кетейік, Жұмабек ақсақал биыл 67 жасқа толып отыр. Туған күнінде спорттық алаңда өткізді. Бүгін мына жарыста естіге деген қалаға енгенге қатысып, ең болмаса бір жастарға үлгі болсын деген ниетпен келіп отырмын. Өзім сол 40 жыл бала тәрбиелеп, сол денесін тұрпанында сабақ бердім. Сол жастарымыз Шаңғыдан бөлек садақ ату, арқан тартыс, көңілді старт және толағай күрес сияқты бұқаралық ойындардан жеңімпаздар анықталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қысқы спартакиада мұнымен шектелмейді, көктемге дейін жалғасатын көрінеді. Бұл негізінде біз осы облыс орталық деңгейде ғана емес, барлық аудан қалаларда осындай салауат өмір салтын насихаттау аясында, қысқы спорт түрлерін дамыту аясында жарыстарды ұйымдастырсақ деген ұсыныс жобаларымыз бар. Осы әрбір аудандар осындай жарыстар ұйымдастырылатын болады. Бүгінгі біздің жарысқа облысымыздың белсенділері, осы еріктілер жылында жақсындай волонтерлық негізде жұмыс жасатқан азаматтар да белсенділік танытып жатыр. Бұл күні спартакиадаға келген халық тек спорттық ойындармен шектелген жоқ. Олар атқа мініп, отбасымен атшанада серуендеуге мүмкіндік алды. Жарқын Ұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Көксу ауданында Шинкио-Кушинкайдан Көксу батыры турнирі өтті. 400-ге жуық жасөспірім әртүрлі салмақ дәрежесі бойынша өзара сынға түсті. Жеңімпаздар облыстық жарысқа жолдама алды. Аудандық Шинкио-Кушинкай турнирі Балпықбедегі Жалайри атындағы Қазақ орта мектеп гимназиясында өтті. Жарысқа 4 пен 15 жас аралығындағы 400-ге жуық жеткіншек қатысты. Олар әртүрлі салмақ дәрежесі бойынша өзара сынға түсті. Оның тең жартысы бірінші орын алып жеңімпаз атанды. Мен каратэге қатысам, 200 атты қатыстым. Мен каратэні айды, кемінде көп достарым. Небі бірінші орын алғым келеді. Облыста бұл спорт түрімен 800-ден аса жас айналысады. Мамандардың айтуынша, жыл сайын каратэнің Шинкио-Кушинкай түріне қызығушылық танытатындар көп. Жаттықтырушылар да аянып жатқан жоқ, барын салады. Нәтижесі айтарлықтай. Мәселен, бұл спорт түрінен соңғы 5 жылда тек осы ауданнан 3 әлем чемпионы шығыпты. Бізде 3 әлем призерлары бар, 2 Европа чемпиондары бар. Балалар арасында Қазақстан чемпиондары бізде 20-дан асады. Қыздар осы, қыздар ұлдар. 4 кратны дейді ғой, 4 дүркін, 5 дүркін чемпиондары бар. Биыл осы Астанада, Нұрсұлтан қаласында шілденің 6-сы күні 2 қызымыз әлем чемпионатына қатысатын болды. Енді алдымызда Қазақстан чемпионаты, наурыздың 22-сі. Жалпы бұл турнир облыс құрамасы сапына іріктеу кезеңі. Жарыстың жеңімпаздары алдағы уақытта облыстық деңгейде бақ сынайтын болады. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.